Ломоносов көшесінде мына жерде арық бар. Қазір көзге көрінбейді, қар басып қалған. Осы көшенің арғы бетіндегі суағардың жайы әлдеқайда жақсы. Түбінде мұз қатқаны болмаса, тап-таза. Ал мынау Алтынсарин көшесіндегі арық бұрын тазартылған, бірақ күрекпен тағы бір аршып өтсе артық емес. Жұмысшылардың күші бүгін Некрасов көшесіне жұмылдырылды. Күрек ұстаған бірнеше адам сол аумақтағы арықты қардан тазартты. Бүгінге дейін қаладағы жалпы ұзындығы 34 шақырым арықтың 28 жарымы тазартылып болған. Бригадалар қазір жоғарыда айтқан соңғы 3 көшенің суағарын жөнге келтіріп жатыр. Бір бөлігі Моресев көшесінен Қағаз Досанова көшесі арқылы Әбілқайыр хан даңғылына өтетін жабық арықты тазартуға кіріскен. Ал суға кететін аумақтар биліктің басты назарында. Подтопляемые участки, это у нас находится район колхозного рынка. Жыл сайын көктемде суға кететін көшелер бар. Орталық базар ауданындағы Нариманов және Ерназар көшелері. Бұл аумақтардың арықтарын тазартып қойдық. Бірақ бұл жеткіліксіз. Жазға қарай қосымша арық саламыз. Сондай-ақ батыс екі ауданындағы акватория дүкенінің маңында былтыр көктемде суға кетті. Көлік тұрағын су шайған есімізде. Ол аудандарда суағарлар мүлдем жоқ. Жақында тендер өткізілді. Мердігер мекеме анықталды. Жер кепкен соң батыс 1, батыс 2, батыс 3 аудандарында арықтардың құрылысы басталады. Былтыр қала бойынша көктемде еріп арыққа аққан суды жинайтын 7 құдық салынған. Биыл олардың санын 30-ға жеткізу көзделіп отыр, дейді Табыс Ақтөбе мекемесі директорының орынбасары Александр Лисицкий. Ал Мәскеу, Құрмыш, Сүтзауыт аудандары мен Сәңгібай Батыр даңғылының бойынан осы жылы су ағызатын жыралар жасақталады. Бірақ бұл да аздық етеді. Өйткені қала көшелерінің 70%-ында не арық, не суағар жоқ. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік.